Студенттер арасындағы дүбірлі доданың басталуына екі ай қалды. Алматыдағы дайындық жұмыстары аяқталып, қызмет көрсету саласы қонақтарды қарсы алуға әзір. 28-ші дүниежүзілік қысқы универсиадаға 57 елдің өкілдері қатысуға ниет білдірген. Ал 2000-нан аса спортшы 12 спорт түрінен сайысқа түседі. Жалпы саны 83 медаль сарапқа салынбақ. Дүбірлі додаға арналған естелік заттар да сатылымға шығарыла бастады. Қазірдің өзінде ұлттық нақыштағы 20 түрлі кәдесый дүкен сөрелеріне тізілген. Жалпы универсиадаға арналған 40 түрлі естелік бұйым қонақтарға ұсынылмақ. Отандық өнімдердің бағасы да қолжетімді. Кәдесийлардың қатарында ұсақ түйектен бастап киім кешектер де бар. Сувениры это тоже. Кәдесийлер еліміздің даңқын әйгілейтін құралдардың бірі. Елімізге келетін қонақтар міндетті түрде өздерімен бірге отандарына Қазақстанды, Алматыны еске салатын кәдесийлерді ала кеткісі келетіні сөзсіз. Әрине бізге де көз тартар кәдесий өнімдерін жасап, әр қонақтың көңілінен шығу өте маңызды. Оның алғашқылары қазір дүкендерде сатыла бастады.